Нұротан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев жұмыс сапармен Жамбыл облысына келді. Ең алдымен нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында бой көтеріп жатқан 15-ші шағын ауданның құрылысымен танысты. Ибрагим Сүлейменов көшесінде 15-ші шағын ауданды салу үшін 362 гектар жер бөлінген. Құрылыс жоспарына сәйкес 10 мың пәтерлі 39 көпқабатты үйдің жобасы дайындалыпты. Бұдан басқа алдағы 5 жылда 922 жекеменшік үй және бірқатар әлеуметтік нысандар салу жоспарланып отыр екен. Мәулен Әшімбаев елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының нұрлы жер және 7-20-25 мемлекеттік бағдарламалары жеке тұлғаларға ғана емес, құрылыс компанияларына да пайдалы екендігін айтты. Елбасының нұрлы жер және 7-25 бағдарламасы тек қана сол енді қолжетімді баспанамен ғана қамтамасыз етіп тұрғаны қолға алмай, сонымен қатар құрылыс компанияларына да көмектесу, біздің енді отандық өндірушілерге де көмектесу, жалпы экономикамызды енді бір жаңа деңгейге шығаруға енді бағытталған бағдарламалар ғой. Сондықтан енді осы бағдарламалардың бұйырса енді біраз қазақстан азаматтары көретін болады. Сондықтан енді осы бағдарламаларды қолдап, соларды жүзеге асыруға да жұмыс істеуіміз керек. Қазіргі уақытта жобалық сметалық құжаттамаға барлығы 37 көппәтерлі үй дайындалып жатыр. Олардың ішінде 2 жоба мемлекеттік сараптамадан өткен. Құрылыс басқармасы басшысының айтуынша шамамен 10 жобаның қорытындысы 1 шілдеде дайын болады екен. Бүгінде Бином серіктестігі өз тәжірибелеріндегі алғашқы үй ғимаратын салуда. Бас инженер құрылыс материалдарының отандық өнім екендігін айтып өтті. Қазір құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Ол қазір біз сол 5 қабаттың бюджет 4-ші этаждан 5-ші қабатына шықтық. 60-70 адамдай жұмысқа қамтылған. Қазір жұмыс барысында отандық өнімдердің бәрін осы өзіміздің қазақстандық өнімдерді пайдаланып жатырмыз. Естеріңізге сала кетейік, бұл ықшамаудан жақында магистральдық және ішкі инженерлік желілермен қамтамасыз етілетін болады. Белгілі болғандай, тұрғын үйдің әр шаршы метрі 120 000 теңгеден аспайтын болды. Мөлдір Рәсіл, Әділбек Самаликов, 77 News.